әлемнің алты құрлығында қанша мемлекет, қанша ұлт болса, соның болмыс бітімін, ажарын айқындайтын, өзінің қанына, жанына сіңген салт-дәстүр, ырым-наным сенімдер бар. Біздің қазақ ондайдан кенде емес, соның тағы бірі қазір тойбастарын барымтасы келеді. Қарындасын қайтаруға құдалар жақтан бір адам ән айтуға дайын отырса, тойбастарын беті барқыт, ас-сарқыт үйдегі балаларға сыйқа деп болсын, қазақтың әдемі дәстүрі мен қазір керуен мен тойбастарда ортақ алып шығамыз. Яғни той қызықты болмай ма, тойбастар тартса сәнімен, өлең айтса келсер, құйқыл жыған әнімен. Тойбастарды қарсы алыңыздар, бәріміз бірге айтайық. Енді керуенді бастап келген түйе менің қасыма келсе, одан кейін тойбастарда қазақтың салты бойынша қол сойса болады, бір асымет, құлақымет, рахмет деп жатады. Құдалардың қайсысы ән айтады екен? Апау, мына жақта жігіттер сұрап жатыр, ал қайырсың дауысы деп орнынан тұрып жүзіңізді көрсетіп қойыңызшы. Міне ағайын, қайырсыз болады. Айгүл апа, көмегіңізге Рамазан әнші қандай, осындағы кез болған әнші қандай, Айгүл құдағи әсем әнші қатқанда Пугачевалар болсын әнші болмай. Қолыңызды беріңізші, менің достығым Аға ханым жұмайын, үлкен рахмет, мен жасын қойсаңыз. Yeah.